Neyse bizden sorağımız, yine Python dilin kalay kullanamız. Kalay ornatamız, kalay kullanamız. Yine de karanızlar, almen Python dilin kalay ornatamız. Bizde Python dilin ornatu için ol operasyal jege balanstı. Eğer Linux operasyal jegesinde bulatın bolsanızlar, onda Python dili uşu ornatılıp koyulgan. Köp distributivde ornatılıp koyulgan. Eğer Mac kompüterine bulatın bolsanızlar, ol jerde de katilespesem ornatılıp koyulgan. Endi Windows operasyal jegesinde sizler ornatu kajetsizler. Men endi sizlerge Windows operasyal jegesinde dәл қазір көрсете алмаймын. Бірақ егер сұрақтарыңыз туып жатса, міндетті түрде комментарий қалдырыңыздар, мен сіздерге көмектесемін. Енді Windows-ға қалай орнатамыз? Әрине, downloads.python.org деген сайтқа кіреміз. Python программасын көшіріп аламыз, өзіміздің операциялық жүйеге қатысты. Және одан кейін жаңағы next next кнопкасын баса берсеңіздер, ол ара проблема болмайды деп түсінемін. Енді Python тілін орнатқан қалай білеміз? Егер команд строка кіріп, енді сіздер Windows-да болатын болсаңыздар, CMD деп кіресіздер, команд prompt. Сіздер сіздер Python деп жазып, Enter басып көрсеңіздер. Егер Python-да запуск болатын болса, мен де қазір Python 3 деп жазам, себебі Linux болғасын. Сіздер Python деп жаза бересіздер. Егер осындай шақыру командасы болатын болса, онда бәрі дұрыс деген сөз. Егер ондай команда табылған жоқ деп сізге бір қате сообщение шығарып тұратын болса, демек әлі Python дұрыс орнатылмаған деген сөз. Дәстер ма? Сондықтан енді тағы бір нәрсе бар. Windows-да IDLE деген нәрсе бар. Обычно сендерде Windows-да Python-ды орнатқан кезде IDLE бірге орнатылады. И көп жерлерде осы IDLE-мен жұмыс жасай береді. Әрине, мен оны ұсынбаймын сіздерге. Мен оны басқаша жасауды, басқаша орындауды ұсынғанды қолданатын едім. Сонымен, енді менің ортам басқаша. Менің Linux операциял жүйеде орнатылған, және менің инструменттерім басқаша. Мүмкін болса, менікінде орнатып алыңыздар. Мен сіздерге көрсетемін қалай жасау керек екенін. Енді сұрағымызға қайтып келейік. Python-ды, яғни Python тілін қалай қолданамыз? Екі жолы бар. Біріншісі REPL деп аталады. REPL деген сөз read, оқу, evaluate, print, loop. Осы сөздердің қысқартылған бірінші әріптері. Яғни read деген сөз, мысалы, белгілі бір командаларды жазамыз. Мен жаңа көрсеттім. Міне. 2 плюс 2. Python керек бірінші. Мен Linux-те Python 3 деп көремін. 2 қосу 2. Яғни біз белгілі бір оператор жаздық. Python тілінде. Ол не істейді енді? Python интерпретаторы бұны оқиды. Read. Және evaluate. Енді соны орындайды. Орындайды. Және оны экранға шығарады нәтижесін. Print. Оны экранға шығарады. Міне. 2 плюс 2-ні ол оқыды. Оны енді орындады. Және нәтижесін экранға шығарды. Және loop. Python, яғни интерпретатор бізден тағы команда енгізуді сұрап тұр. Қашқан кезде осылай қайталана береді. Және REPL деген осы, яғни команд строкада біз оны как Python-да калькулятор ретінде пайдалана береміз. Қараңыздар. Python тілінде қолдана береміз. Қараңыздар. Мынау мысалы Python тілі. Ой, Python тілінде біз командалар жазып жатырмыз. Енді бұл REPL-ді қай кезде қолданамыз? REPL-ді оқу барысында қолданамыз. Яғни белгілі бір нәрсені, белгілі бір концепцияны сіздерге түсінікті көрсету үшін, жылдам демонстрация жасау үшін осы REPL-ді қолданған ыңғайлы. Немесе белгілі бір идеяны жүзеге асыру үшін, жылдам қолма-қол көру үшін осы REPL-ді пайдаланған ыңғайлы. Әрине, толыққанды программа жасауға бұл REPL инструменті ыңғайсыз. Сондықтан бізге IDE керек. Яғни, бізге программа құру ортасы керек. Visual Studio Code, яғни кез келген бір текст мәтіндік редакторды алсаңдар болады. Мен мысалы Visual Studio Code-ты алғам. Sublime-ды алсаңыздар болады.
Atomda alsanızlar bulat diye. Sizlerge özleriniz onağan kesilgin bir mətindik redaktorda alsanızlar bulat. Nemese Jupyter Notebook degen bar. Browserde açılat, so browserime jumış jasağa bulat. Makovnice Data Science sferasındağılar Jupyter Notebook'pen jumış jasağa ınatat. Себебі ол жерде жаңағы қосымша комментарий қалдыруға, яғни бір сама документация дейді ғой, яғни документация жасауға өте ыңғайлы. Және PyCharm бар, иә, кәдімгі толыққанды жетілген инструмент. PyCharm бар, Genie деген инструмент бар, иә, ол да тегін қолдануға болады. Әрине PyCharm тегін версиясы да бар, және егер профессионал деңгейде қолданатын болсаңыздар, оның платный версиясы да бар, ultimate версиясы. Енді менің қолданатын ортам қандай? Мен Linux Ubuntu операциялық жүйесінде жұмыс жасаймын. Мәтіндік редактор ретінде мен Visual Studio Code-ты пайдаланамын. Және сол Visual Studio Code-тың ішінде Jupyter-ді қолданамын. Я Jupyter-ді мен браузерде емес, Jupyter-ді осы Visual Studio Code-тың ішінде қолданамын. Қазір көрсетемін, ол қалай болады. Және сонымен қатар мен жұмыс барысында Git инструментін пайдаланам, GitHub-ты пайдаланам. Я кейін сабақты арап даму барысында мен PyGame-ді қолданам библиотекасын, Telegram ботпен жұмыс жасаймын, Django фреймворкпен жұмыс жасаймын тағы басқа. Так, бізге қажетті қазір инструмент бұл Linux операциялық жүйесі. Мүмкін болса сіздер де сол Linux операциялық жүйесіне көшкендеріңіз дұрыс. Сіздерге соны ұсынам. Егер программист болам десеңіздер, оның ішінде веб программист болам десеңіздер, Data Science сферасында жұмыс жасайын десеңіздер, Linux операциялық жүйесін пайдаланыңыздар. Сіздерге ол ұсыныс. Өкінбейсіздер. И Visual Studio Code-мен жұмыс жасаймын. Және Jupyter-ді орнатамын. Jupyter-ді мен Visual Studio Code-тың ішінен шақырамын, браузерден емес. Және GitHub-ты өте белсенді қолданатын боламын. Сонымен енді қалай орнатамыз бұны? Қараңыздар. Енді бұны орнатуда жолы мынада. Алдымен біз Python-ды орнатқан кезде виртуальный окружениені орнатқан дұрыс. Е, бұл жаңа Linux сферада жақсы дамыған. Енді Windows-да да бар шығар, олды да қолданады, бірақ мен өзім Windows-да олай жұмыс жасап көрген емесім. Қараңыздар. Енді виртуальный окружениені алдымен virtualenv деген инструмент бар. Алдымен соның өзінің орнатып алу керексіздер. Яғни pip install и virtualenv-ні өзің орнатып аласыздар. Pip деген бұл Python тіліндегі пакетті менеджер. Яғни өзі virtualenv-ті не істейді? Репозиторийді табады, іздейді, көшіреді. Және өзі орнатып шығады. Кейінгі версияларда venv деген шығып жүр. Бұл да енді virtualenv-тің аналогы. Бірақ менде ол орнатылмаған. Windows-да, по-моему, Python-ның ішінде уже дайын. Қателеспесем. Енді мен virtualenv-ті пайдаланамын. Не істейміз? Мен Python 3. Yani Python 3'te kullanamın. Virtualenv. Hem de men papkın atını berem. Yani men akrujenin atını berem. Virtualenv, myenv. Ne de persek bulat. Virtualenv, Python dislike. Virtualenv, Python. Yani virtual akrujen degen ne? Yani virtual da orta degen ne? Bul bizde bir operasyal jenin ішinde бірнеше Python инструменттерін орнатуға болады. Яғни олар бір-біріне изоляцияланған, бір-біріне тәуелді емес. Яғни бір операциялық жүйенің көлемінде біз бірнеше Python-ның версиясымен жұмыс жасай аламыз. Немесе кез келген бір фреймворк болсын, оның бірнеше версиясымен жұмыс жасауға мүмкіндік бар. Яғни олар бір-бірінен изоляцияланған, бір-бірін көрмейді. Бұл өте бір қызық инструмент. Сонымен мен істеймін. Мен қазір сіздерге виртуальный ортаны құруға көрсетіп жатырмын. Сонымен Enter басамыз. Бізге виртуальный окружениені құрып береді. Мұны құрды. Біз не істейміз? Енді оны активация жасауымыз керек. Яғни біз активация жасау арқылы біз енді сол виртуальный окружениенің ішіндегі Python-ды қолдануға мүмкіндік аламыз. Не істейміз енді? Енді кіреміз бұған Python.
Және бұның ішіне кіріп қарасаң да мынандай пакет бар. Bin деген пакеттің ішіне кіріп қарасаңыз да, бұл bin деген пакеттің ішінде уже бізде бірнеше дайын инструменттер бар. Қараңыздар. Уже Python орнатылған. Python, Python 3, Python 3.8 тағы басқа. Тип инструменті бар. Енді қараңыздар, біз не істейміз? Енді біз активация жасаймыз. Енді бұл жерде Windows-да басқаша жүзеге асады, потому что активация ол жер басқаша папкада орналасқан. Мен дәл қазір есімде жоқ. Бірақ қарап іздеп көрсеңіздер болады. Сұрақтар туындап жатса комментарияға жазыңыздар, қалдырыңыздар, мен сіздерге жауап іздеп, жауап табуға тырысамын. Давайте активация жасаймыз. Source bin activate. Окей. Все, мына жерде бір өзгеріс пайда болды, байқаңыздар ма? Енді менің виртуальный окружением активный болды, белсенді болды. Демек енді мен Python-ды қолдансам, яғни Python деп жазатын болсам, бұл уже операциялық жүйенің өзіне орнатылған Python-ды шақырмайды. Бұл осы виртуалды ортадағы Python-ды шақыратын болады. Түсінесіздер ма? Енді бізге қажетті инструменттерді осы жерде орната беруге болады. Иә, pip install, бізде Jupyter Notebook, қателеспесем Notebook деп жазылады қазір. Иә, әр версияда өзгеріп отырады. Соңғы версиясында, по-моему, осылай жазылады. Давайте орнату көрейік. Иә, қажетті инструменттерді орнатып жатыр. Иә, менде окей, окей, бәрі орнатылды. Тамаша, себебі менде интернеттен көшірген жоқ. Мен алдында ғана басқа бір окружение құрған болатын. Сол жерде мен осы инструментті орнатқан. И сол жерде кеште қалып кеткен. И содан алды да қайтадан орната салды. Енді қараңдар. Енді маған тағы да қажет болады. PyGM деген болады. Кешет болады. Қазірден орнатасаңыздар. Яны жоқ. Web install PyGM. Все, болды. Енді қараңыздар. Мен енді Visual Studio Code шақырамын. Visual Studio Code шақырамын. Және новый системен шақырамын. Енді Visual Studio Code-тың ішінде мен осы виртуальный окружение көрсетуім керекпін. Себебі Visual Studio Code-та мен қазір жұмыс жасайтын болсам, ол системада орнатылған Python-мен жұмыс жасап кетеді. Енді біз не істейміз? Ctrl Shift P-ны бассаңыздар, Command Palette деген ашылады. Иә? Сіздер осы жерге Python мен Select Interpreter деген таңдаңыздар. Select Interpreter. Енді бұл жерде біз не істейміз? Бұл жерде Python-ның қай жерде орнатылғанын көрсету керекпіз. Былай істейміз. Домашнее окружение. Яғни қай жерде орналасқан. Бұл жерде мен myenv. Жаңа не деп атадыңыз? myenv. Ұмытып қалдым ғой. Python деп атадық, иә? myenv Python. Осының ішінде bin, осының ішінде Python қолданамыз. myenv, Python, Python ішінде bin, bin ішінде Python. Окей. Так, өзгермеген. Өзгермеді, өзгермеді. Давай тоғанда былай істейсі лайк. Ол мен табай. myenv, Python мұны. Оның ішінде bin, оның ішінде Python. Python. Python-ды көрсетеміз. И мына жерде мына қазір өзгеру керек, мына өзгерді. Все, енді бұл жерде бізде Python осы виртуальный окружениенің ішіндегі осы виртуальный окружениенің виртуалды ортаның ішіндегі Python-ды қолданып жұмыс жасайтын болады. Сонымен не істеймін? Енді мен просто Python программасын құрғымыз келсе, давайте мен бір папка шығайын, иә. Так, қандай папка шықса болады? Python test folder line. Тест folder. Не осы жерде программа жазу мүмкін. Давайте бірінші программаны көрейік. Hello.py. Осы жерге мен Python командаларын жазуға болады.
Hello world. Yani Visual Studio Code'da bir kızık yeri, bir jakış yeri terminal o şişenin içine paylanı oladı. Yani terminalda mına jakında paylanı oladı. Problema yok. Mesela mına jerde mi? Ctrl'da basıp mına jerdegi instrument basındır. Ctrl ne deyip mına jerde? Taptın üstündeki bilgi. Sonu bassanızlar. Virtual akrujen açıladı. Yani bizim ortamız kanda yada. Davayte. Bizim kırgen yerimiz test Python folder. Python test folder mı? Python test folder. Ya, osan kiremiz. Tö, bizim failimiz tur. Yani karanda orna uşun. Ya, prosto hello. Tö, hello world. Baykansanızlar, mına jerdegi Python. Python komandası. Bu mınau biz ornatkan virtualdı ortanın Python'ı. Nesirma. Eğer Python'a kajet instrumentler osu ortadağı virtualdı ortadağı instrumentlerden alat. Operasyal jöyde ornatılgan instrumentlerde paydalanmaydı. Şimdi ikinci, bu şimdi kadın Python script programmasının proğa osulay kullanamız. Şimdi ben jumıs barısında yani sabahtı kurs barısında, tüsündürü barısında men sizlerge Jupyter'de kullanatın bulam. Yendi onu kalay kosamız. Tak Jupyter'de kosu ışın Jupyter'ın davayte bula dizayt. Hello. Onda. Onun bırak rasyonesi bölük diyor. IPNB. IPNB. Aldı men sizlerde Jupyter'ın serverin запуск етеді. Жаңа біз ноутбукты орнатқан кезде Jupyter автомат түрде орнатылды. Сөйтіп тапты. Қараңыздар енді. Мынау бұл же бұл REPL инструменті. Бірақ REPL болғанда бұл дамытылған REPL инструменті. Біз бір қатарға емес, бірнеше қатарға программа жаза беруге болады. Мысалы былай. Я мысалы A тең 12 там print A қараңыздар. Сонымен қатар біз бірнеше циклды да жіберуге болады. Е бірнеше циклды да жіберуге болады. Е 4 элемент. Мысалы print i. Е тіпті біз бірнеше командаларды орындай беруге болады. Мысалы там a қосу, там 45. Көрдіңіздер ме? Енді бұны орындау үшін қараңыздар. Ctrl Enter бассаңыздар программа орындалады. Бірақ фокус мына бір ұяшықтан кетпей қалады. Shift Enter'ді бассаңыздар, я, о программа орындалады, және фокус келесі строкаға көшіп кетеді. Яғни келесі ұяшықта код жазу мүмкіндік бар. Shift Enter бұл. Alt Enter деген бар. Alt Enter бұл просто келесі ұяшықты ашып береді. Келесі ұяшықты ашып береді. Я, осындай нәрселер бар. Өте ыңғайлы. Мына жерде мысалы қандай айнымалылар құрылды. Я, соңында байқауға болады. Yani bu öte ıngaylı instrument. Men sizlerde sabah barısında osını kullanatın bulam. Yani osu iki instrumenti. Yani Visual Studio Code'nin içinde Jupyter'de paydalanu arkılı. Yani kadınca Python tilin jazu arkılı. Sonra men Python tilin kalay ornatu gerek. Yani kalay kullanu gerekenim. Sündürüge tırstım. Jaksı, sağ olunuzlar. Kelesi sabahka deyin.